Егер сен өзіңнің мақсатыңды анық білсең, ары қарай үйренуге дайын болсаң, онда біз бүгін сендермен 2D анимация техникалары және олардың өзара айырмашылықтарын талдап көреміз. Ассалаумағалейкум, құрметті достар, бұл Ара Академиясы. Көбіміз бала кезімізде Диснейдің классикалық туындыларын өте қатты жақсы көретінбіз. Бэмби, Дамбо, Арыстан патша, Аладдин, Мулан, бұлардың барлығы өздерінің қызықты оқиғалары, әсерлі әндері, тартымды кейіпкерлері және олардың жұмсақ, әдемі қозғалыстарымен біздің бала санамызда мәңгілікке қалып қойған. Олай болуының бірден бір себебі бұл туындылардың барлығы дәстүрлі классикалық техникада қолдан салынған болады. Бұл техникада жұмыс жасау принципі өте қарапайым. Кейіпкерді қозғалту үшін аниматор кейіпкердің қозғалысының әрбір сәтін сурет күйінде салып отырады. Әдетте 1 секундта 8 кадрдан 24 кадрға дейін сурет салынады. Алғашқыда бұның барлығы қағаз бетіне қаламмен салынса, қазіргі таңда арнайы бағдарламаның көмегімен компьютерда жасалады. Дәстүрлі техниканың көмегімен жасалған анимацияның тартымдылығы тікелей аниматордың сурет сала білу қабілетіне байланысты. Бұл техникада жұмыс жасау өте үлкен уақыт алады. Сондықтан дәстүрлі анимациямен жұмыс жасаймын деген адам үшін ең бірінші сурет сала білу және де табанды болу өте маңызды. Дәстүрлі анимацияның қалай жасалатынын білгеннен кейін арамызда кейбіреулеріміз маған сурет салу бұйырмаған, сондықтан мен анимацияда жасай алмаймын деген асығыс ойға салыну мүмкін. Олай ойламайық, себебі келесі анимацияның техникасы бізден кәсіби суретші болуды талап етпейді, ол катаут анимация. Егер қысқаша айтатын болсақ, ең бірінші суретші дизайнер кейіпкерді жан-жақты салып шығады. Одан кейін оны арнайы сүйекші маман өзіне алып, кейіпкердің барлық қозғалатын жерлеріне сүйектер қойып шығады. Кейіпкер қозғалуға дайын болғаннан кейін ол аниматорға беріледі, ал аниматор сол арнайы бағдарламаның көмегімен сүйектерді ары-бері жылжыту арқылы кейіпкерді қозғалысқа енгізеді. Бұл техниканы қолданып жасалған анимация дәстүрлі анимациядағыдай жұмсақ әрі әдемі болмауы мүмкін. Дәл осы себепті басында көптеген мамандар катаут анимацияны шектеулі деп қатты ұнатпаған. Дегенмен қазіргі таңда бұл техниканы қолданып та керемет ойындар, керемет анимациялық сериалдар, смартфондарға арналған қосымшалар жасап жүрген студияларда, көптеген мамандарда, режиссерда баршылық. Бұл техникамен жұмыс жасаймын деген адам үшін шығармашылықтан бөлек компьютердің тілін, техниканың тілін түсіну, бағдарламаның тілін түсіну өте маңызды. Мұнда дәстүрлі анимациядағыдай суретті қайта-қайта салудың қажет жоқ. Неге? Өйткені барлығы арнайы тігілген кейіпкерлердің көмегімен жасалады. Сонымен қатар бұл техниканың үлкен артықшылығы деп айтуға болады, ол уақыт үнемдейді. Фильмдегі анимацияның мақсаты оқиғаға сай кейіпкердің іс-қимыл қозғалысын, оның көңіл күйін, оның эмоциясын көрерменге жеткізу болатын болса, motion design осы фильмдегі абстрактілі денелердің, мәтіннің, тағы да басқа графикалық объектілердің үйлесімді қозғалысына жауап береді. Қазіргі таңда After Effects бағдарламасын мықты игерген мамандар осы motion дизайнның көмегімен бейне баяндар да жасап, және қысқа метрлі анимациялық фильмдерде жасап үлгерген. Енді білуімізше After Effects оңай бағдарлама емес, сол себепті бұл техниканы игерем деген адамдар үшін дәл катаут анимациядағыдай шығармашылықтан бөлек техникалық білімнің болуы маңызды. Егер бізге шығармашылық еркіндік керек болса, егер сен суретті жақсы сала алсаң, саған дәстүрлі анимация өте ыңғайлы болады. Ал егер коммерциямен айналысқың келеді, мен анимацияға көп уақыт жоғалтқым келмейді, сурет салу қабілетімде онша қатты дамыған емес десең, онда керісінше саған катаут анимация мен motion design жақсы көмекші болады. Сабақ соңында айтқым келетін зат, бұл техникалардың барлығы бірдей жақсы, бұл техникалардың барлығын бірдей қолданып керемет туындылар жасауға болады, жасап та жүр адамдар. Бірақ ең басты айтқым келетін зат, ол мәселе қаламда емес, сол қаламды қолданып отырған суретшіде.